Балалар, бүгін біз жалпы су туралы өтіп жатырмыз. Осы су қалай азаюы мүмкін деген сұрақ барлықтарының ойларында отырған шығар. Жалпы біз күнделікті өмірде суды қолданған кезде, су негізі су жаңа айтып өттік. Сусыз өмір сүре алмаймыз, сусыз тіршілік жоқ деп, Енді бізде су қалай азаюы мүмкін? Жалпы күнделікті өмірде қолданған кезде, мысалға қарапайым тілде айтқан кезде, тамақ жасаған кезде, болмаса жалпы ыдыс-аяқ жуған кезде ол күнделікті өмірде қайталана беретіндіктен, яғни біз суды көп жұмсауымыз мүмкін. Қазір мына жерде бізде топтарымыз арасында 12 бала өздерін шаға ойындар. 12 бала шаға ойындар, тақтаға келе ойындар, барлықтар. Келе ойындар, тез уақыт жоқ бізде, тезірек. Аха, бәрін шығында. Шаға ой, әдем келе ғой. Әлем. Тұра ғой. Мынаны ұстайын, мен картина беріп шығам. Мен сіздердің қолдарына бір сурет беріп шығам. Сол бойынша сендер су қалай кетуі мүмкін және оны қалай экономдауымыз мүмкін, яғни үнемдеуіміз керек туралы, сол туралы айтып өтесіздер. Ала ғой. Так, Камила, келе ғой. Искендер, сен де шыға. Сен де шыға. Бақытта шыға. Ала. Ой, молодцы. Давайте. Кәнекей бастайық. Мен бес суға шомылғанда 10 литр су